ақтөбеде 540 салымшы талай жылдан бері пәтерлеріне қол жеткізе алмай жүр оларға 3,5 миллиард теңге шығын келген қазір облыс орталығында 11 проблемалық нысан бар құрылыс компаниялары өз міндеттерін уақытылы орындамаған олардың үшеуінің ісі сотқа жіберілді басқаларына қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр осындай мәселелерді шешу үшін ақтөбе құрылыс компаниясы деп аталатын серіктестік құрылды әкімдік өкілдерінің айтуынша мұндай тәжірибе алматы астана қалаларында Бар. жаңа мекемеде қазірдің өзінде 15 адам қызмет етеді 11 бір объектінің қазір алтауын спонсорлық көмекпен басталып жасалып отыр, бірі жақсы жасап жатыр бірі кештіп жасалып жатыр деп жаңа айтылды ал енді қалған ә, ертең соттың шешім шыққаннан кейінгі объектілерге тиб жасалады содан кейін проект жасалады сол проектіге байланысты қанша қаражат керек екені нақты әр объектіге сол кезде белгілі болады